12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Assalamu alaikum, kadirli Jambıl arnasının körermenderi, eferde adettegidey keşke bağdarlama, keş şarkı barı. Endişe kadirli ağayın, biz tikeli eferde ekenimizdi esteriñizge salıp keteyik. Bizben kabarlasıp, koñrau şalıp otırıñızdar. Jambıl arnasına jaqın oturup, bizdi jarty saat boyu tamaşalauğa marhabat. Baylanıs telefonumuz 45-38-00, onu da esteriñizge sala keteyik. Endişe bugünkü bizdiñ studiyanıñ qonağımen tanıs bolıñızdar. Belgili epik jırşı, folklor tanışı ğalım Berik Jüsüp ağamız. Hoş geldiniz ağa. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Endi mına Berik ağa keş şar xabarında emderkin ängbilisek, köslik, mına körermenge oy tastaytın jaqsı bir suhbat quramız dep oylaymız. Sizge sät deyik. Endişe mına Berik ağa özüñizdiñ endi keremet epik jırşı ekeniñizdi, folklor tanışı ğalım ekeniñizdi bilemiz. Sondayaq osı bir ayaulu önerimizge mağday teriñizdi tamızıp kızmet etip kelatsız. O bir bala jastan eken 12-13 jastan beri osı neniñ soñında kelatırmın deyse folklordun jinaushı, jinaqtaushı. Osı bizdiñ qazaqtı qanmen bitken sizdiñ boyuñızdağı osı talant pa joqaldı bertin kele bayqalğan talant pa özüñizde? Eñ birinchi aŋgimemizdi osıdan bastayqış. Ол енді Аллаға аян нәрсе. Бірақ бір мәселе айқын. Со бесіктен белім шықпай жатып бізде негізі мақсат болды. Бір сөзіңде айтып қалдың ғой. Арман болды ма деп. Арманнан көрі бізде сол ә дегенде мақсат басым болды. Біз өзі сондай бір құйқалы топырақтан өсіп шықтық. Біздің көрген баққанымыз ескі әңгіме көнеден келе жатқан кеп оның барлығы баяғы кемпір шалдың көкірегінде біз соларға жақын болдық әкем әуес болып осындай рухани дүниелерге ортамыз солай болды топырақ солай болды сондықтан біз бірден бейімделіп сол өз жолымызды таңдай бастадық мен өзім 12 жасымнан бастап фольклор жинай бастадым 12 жастағы балаға сол кезде фольклор деген санасына бұл бейсаналы түрде болуы мүмкін. Өйткені әлі есімде романтик деген магнитофон болатын. Жұрт оны кәдімгі итін деген дискотекеге таситын. Ал сол мен сол қолымдағы сол үн жазғышқа сол айналамыздағы сөз білетін кемпір шалдарды қаттай бастадым. Кейін 87-ші жылы Алматы мемлекеттік консерваториясына оқуға түскеннен кейін жалпы Қазақстан бойынша одан кейін арман қарап жолымызды енді айқындағаннан кейін ғылыми бағытымызды Өзбекстан, Түркменстан деген топырақтардан Қарақалпақстан біз фольклор жинадық. Оның бір жағында Қазақстандағы бар қол жеткен архивтің барлығын материалдары түгел қаралды. Сол 12 жастан басталған қызығушылық енді бұл. Яна бір сұхбатыңызды көріп қалдым осы сізді қонаққа шақырадым дегеннен кейін шалдардың шекпенінде жабысып өстім депсіз. Иә. Сол жаңа айтып отырған мәселенің ғой. Мен өзі шалдардың шапанының шалғайын өстім деген шығармын. Өйткені мына мен туған топырақта жыршылық, жыраулық дәстүр деген бір қазақтың ежелден бойында келе жатқан ғажап дәстүрі сақталған. Бұл қарапайым сөз өнері ғой. Өйткені қазақтың жаңағы Абай данышпан айтқан туғанда дүниесігін аша дөлем, өлең мен жер қойнына кірер денең. Дүниеге келгенің мен кеткеніңнің арасына дейінгі бір үлкен сан салтанат, мәдениет, соның ішінде осының барлығы ұлық сөзбен, әдемі салт дәстүрмен өріледі ғой бұның барлығы. Сондықтан біздің ортамыз солай болды. Енді жа 12-13 жастан бастап деп отырсыз, қанша жыл болды сонда қазіргі жасыңызбен есептегенде осы салада? Мен енді биыл 50-дің төртеуіне көшіп бара жатырмыз, иә. Сонда 12 жасымнан есептегенде 42 жыл болғаны. Қазақша айтқанда 40 жыл қырзындемін ғой осы дүниенің. 40 жыл қырзындемін.
Енді мына Берік аға еңбек жолыңызға қарап отырсақ, бір қатар қызметтерді атқарыпсыз. Мемлекеттік қызметтер бар оның ішінде. Жаңағы өзіңіздің туған жеріңізде, Сыр өңірінде, мәдениет саласында тізгіндегенсіз. Енді қазір қызмет деген ауысып тұрады ғой. Қазір Тараз топырағына келіп қызмет етіп атқаныңызға да 1,5 жылға жуықтап қалады Алла қаласа. Енді осы Тараз топырағының руханиятына бір тоқталайықшы аға. Тоқталайық, біздің мекеме ежелгі Тараз ескерткіштері деп аталады. Жалпы Жамбыл өңірінде 3510 қатарда тарихи мәдени ескерткіштер бар. Соның ішінде республикалық деңгейдегі 30-ы, 30-дың ішінде 5 халықаралық нысан. Ол мына Қостөбе, Орнек, Ақыртөбе, Құлан, Баласағын қалашықтары. Бұл енді халықаралық ЮНЕСКО-ның тізіміндегі қалашықтардың орны ғой. Сол біздің мекемеге қарайды. Сол ескерткіштердің сақталуы, қорғау, насихаттау деген мәселесімен сол бірыңғай ежелгі Тараз ескерткіштер мекемесі айналысады. Негізі жаңағы белгілі бір ескерткішті ары қарай археологиялық жұмыс деп қазу үшін бір белгілі жоба керек қой. Барлық жерде мысалы осы қазір сол ескерткіштеріміздің басын бастап қазып, содан кейін тоқтап қалып, обалына қалып отқан жоқпыз ба біз? Бұл енді жалпы Қазақстан бойынша бұндай мәселе бар. Бұл жалғыз Жамбыл облысында ғана емес, Қазақстан бойынша. Жалпы қазір ғылымда екі түрлі көзқарас бар. Ғалымдардың бір бөлігі бұл обаларды қаланың орнын, ескерткіштердің баяғы қалалардың орнын қазу керек дейді. Сөйтіп зерттеу керек дейді. Бірақ методология сол баяғы совет дәуіріндегі методологияның ізінде. Ал енді екінші бір тобы ғалымдардың ескерткіштерді тимеу керек, қазбау керек дейді. Неге? Өйткені қазғаннан кейін бұны қынтау жұмысы дейді. Ғылыми терминологияда консервация, сауатты консервация жасалу керек. Ал енді оны аштық па, қаздық па, ол жердегі бояудың түріне дейін өңіп кетеді. Біздің Қазақстанның табиғи ерекшелігіне байланысты 4 мезгіл, сұрғы аязымыз бар, жазда шілімгір шілдеміз бар, көктемдегі жауын шашын бар, күздегі қара суық бар, ол оған мықтап қымтамаса төтеп бере алмайды. Сондықтан ғалымдардың екінші бір бөлігі бұны қозғамау керек дейді. Неге? Неге? Өйткені мына зерттеуде нанотехнологиялар дамып келе жатыр. Ағамына сөзіңіздің аузыңызда бір хабарласып жатқан көрермен бар екен, хабарымыз басталмай жатыр. Ассалаумағалейкум, кеш жарық, сізді тыңдап отырмыз. Кеш жарық. Кеш жарық бағдарламасын көріп отырмыз. Сондай бір тамаша. Берік аға, сізге бір екі сұрағым бар, біреуісі өтініш десек те болады. Бірінші, өзіңіздің осынау епик жырсекеңізді жақсы білеміз. Бұл Сұлтанбаев Зейнел Нәбиұлы. Епик жырсекеңізді оқып танымал болып жүрміз. Және де өзіңіз бір сөзіңізді айтқаныңыздай, осы епик жыршылар қазір Қазақстанда саусақпен санарлықтай ғана қалды дедіңіз. Енді осы епик жыршыларымыздан біз айырылпасақ, қазақ ұлтына, қазақ мәдениетіне төнетін қауіптік деңгейлер қаншалықты? Ол біріншісі. Екінші сұрақ, мына қазіргі заманауи тілмен айтқан кезде осы жыршыларды біздің қазіргі заманда ешкім көрген жоқ, өзіміз де көрген жоқпыз. Осыны бір түннің тылсымында кештен таңға шейін айтып елге танымал ету, көрсету жоспарыңызда бар ма? Жоқ болса соны көрсетсеңіз. Рахмет, жақсы сұраққа, түсінікті ғой. Біріншіден рахмет Зейнел бауырым. Бұл жалғыз эпик жыршылар ғана емес. Біз қарабайым кәдімгі сөйлеу тілімізден айырылатын болсақ, әдет ғұрыптан, наным сенімнен, салт дәстүрден айырылатын болсақ, соның ішінде бүкіл рухани мұраны кеудесіне теңдеген эпик жыршыларымыздан айырылатын болсақ, эпикалық дәстүрімізден көз жасып қалатын болсақ, онда біз көп нәрседен айырылып қалдық деп есеп қылуымыз керек. Басында қазақы ноғай тақиян болғанмен үстімде зерлі шапаның болғанмен бұл сенің қазақ екендігіңнің белгісі емес. Қазақтық жүректе, көкіректе болу керек қазақтық өрнек. Ол бір. Екіншіден мына жыршыларды жаңағыдай алагеуім кештен таңға дейін жырлату мәселесі. Бұл енді Қазақстан бойынша қазір сыйыр құйымшақ болып бара жатқан нәрсе.
Мысалға жыршылардың көп өніп шыққан өңірі Қызылорда ғой, сырдың бойы. Ол жерде де қазір мына эстрадалық бағыт басым, жыршыларды жырлату өте сирек. Мен өткенде бір жақсы әңгімені құлағым шалып қалды, көңілім семірді. Батыс Қазақстан өңірінде мына халық қалаулысы Абзал Құспан бастаған азаматтар Оралда жыршы жырлату үрдісін қайтадан қолға алыпты. Бұл өте құптарлық жағдай. Бірақ ол жыршыны ымырт үйірілгеннен таңға дейін табжылмай тыңдап отыратын бізде тыңдаушы бар ма жоқ па? Әңгіме сода дейсіз ба? Ұлы Абай айтады ғой, сөз түзелді, тыңдаушы сен де түзел. Сонда ол данышпанның қауіп еткені айтушыдан емес, тыңдаушыдан. Біз тыңдаушылық ортаны селдіретіп алдық. Ол мәдениет бізде уатылып, үгітіліп кетті. Оны қайтадан қалпына келтіру өте қиын. Бірақ оған әрекет жасауға болады. Тамаша. Енді мына Берік аға мысалы, жаңа өзіңіз жинақтаған фольклор танышып, сол өзіңіздің сыр елі, жыр елі деп жатамыз ғой. Сауықтың сырдың өзінің әдеби музыкасы бар, фольклоры бар, батыстыкі деп жатамыз. Осы біздің Жамбылдың фольклоры қайда, әдеби музыкасы қайда? Мен енді Қасым бауырым бұл топыраққа табанымның тигеніне бір жылдан асты дедім ғой. Қазір өзі ден қоя бастадым бұл мәселеге. Жамбыл өңірінде өзіне белгілі 10 аудан бар. Сол 10 ауданда 1,200,000-1,300,000-ге тарта халық бар. Және Жамбыл өңірінің бұл орналасу жағдайының өзі ғажап. Мысалға бір бүйірде қабырғада анау Қырғызстан жатыр, Қырғыз Алатауы жатыр. Ал бір жақта мына оңтүстік шығысында байтақ Жетісу топырағы жатыр. Бір бүйірде мынау Сарысу Арманғара бетпақтың белі арқылы арқаға өтіп кетуге болады және өзіміздің Қаратаудың күнгейі мен теріскейі. Бұл орта әдеби музыкалық фольклорға өте бай өңірдің бірі. Бірақ өкінішке орай Совет одағының тұсында жоспарлы фольклорлық экспедициялар жасалатын. Мысалыға бұл өңірде атақты мына Сарыбас ақын Аяз Бетбаев кенен атамызға айтатын еді ғой, Жамбыл мен Сарыбастан алған бата ассалаум ағалейкум кенен ата деп топқа кіретін еді ғой Аяз. Сол Сарыбастың мұралары қайда? Кенекеңнің біз әншілік мұрасын білеміз да, ал енді Кенекеңнің жеткен байтақ эпикалық дәстүр, оның орындаған жырдастандары, сол сияқты сол Жамбылдың өзінің орындаған жырдастандары, бұл өмірде сол эпикалық мұра үшті көлі, былай қарасаң, қазір жоқ қайналған тәрізді, жоқ сияқты. Бірақ шын мәнінде олай емес қой. Бұл мұраның барлығы бар архивте. Ол үшін Алматыда Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты бар, орталық мұрағат қоры бар, радионың алтын қоры бар, тағы да сондай алтын қорлар бар. Соның барлығын тінтіп, тіміскілеп, қойын қолтығының барлығын осы мұраны алып шығу керек. Менің де ойымда жүрген нәрсе осы эпикалық мұра. Екіншіден Жамбыл өңірінде мысалға ешқандай өңірдің әншілік күйшілік дәстүріне ұқсамайтын музыкалық мұралары бар. Мысалы мына Сарысу өңірінде Мәді Шәутиев деген атақты күйші болған. Сол Мәді Шәутиевтен қалған 24 күйді нотасын түсіртіп, қазіргі көздері ағаларымызға Мырзатай Жолдасбеков, Илья Жақанов сияқты, Бекболат Тілеухан сияқты мысалға музыкадан хабары бар азаматтарға мақала жазғызып, осының барлығын індетіп жүрген бір адам, ол мына Маралтай деген қазақ, осы топырақтың өскіні. Енді Мәдінің мұрасы тек қана Маралтай айналысатын шаруа емес, бұл осы топырақтағы есті азаматтар осы дүниемен айналысу керек. Неге? Өйткені соның ар жағында бір қабырғада жатқан Созақ өңіріндегі Төлегеннің ар жағындағы Сүгір, Сүгірдің ар жағында тұрған Ықыластың күйлерімен арада бір 100 шақырым айырмашылық бар. Сарысудағы Мәдінің тартқан ән күйлері екеуі екі басқа дүние, ұқсамайды бір-біріне. Біз осы ерекшелікті зерттедік пе? Беттестіріп көрдік пе? Өкінішке орай беттестірген жоқ. Сондықтан
Жалпы Жамбыл өңіріндегі әдеби музыкалық мұраға байланысты ерекше көзқарас керек. Мысалы, қазір осы мына біздің Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияда фольклор бөлімі деген бар. Сол бөлімде меңгеруші Бағлан Бәбижан деген талантты қарындасымыз бар. Осы өңірдің қызы, Жамбылдың қызы, Жамбылдың тумасы. Сол Бағлан бір жылдары Меркі өңіріндегі әндерді зерттеп кітап қылып шығарды. 100 шақты. Бір меркінің өзіне. Бір меркінің өзіне. Енді жаңа айттым ғой енді, бұл өңірдегі 10 аудан. Сол 10 ауданды қазір Бағлан тұтас қамтып отыр. Мысалға, осы Жамбыл өңіріндегі тек қана халық әндері, көнегөз апаларымыз бен ағаларымыздың аузында жүрген халық әндері. Ал бұл Жамбыл өңіріндегі халық әндерін тыңдаған музыка мамандары, мен жаңа ғана осы эфирдің алдында Бағланмен сөйлесіп шықтым. Біздің музыка танушылар таң қалады. Бұның қайырымына, иіріміне, ішкі сыртқы әсемдігіне. Жалпы бұл халық әндері былай қарағанда қарапайым болу керек қой біздің ұғымымызда. А мұны тыңдаған Еркін Шүкіманов, бұл енді арқадағы ахан Біржанның әндерінен кейбір әндер иірім қайырымына байланысты кем түспейтіндігін айтып таң қалады дейді. Бұл Бағланның сөзі. Мен өзім ол әндерді тыңдаған жоқпын. Бұл не деген сөз? Бұл Жамбыл өңіріндегі жалпы әдеби музыкалық фольклорға. Енді түрін түспет десек, бұл енді асырып айтқан бола ма, кемітіп айтқан бола ма. Енді тыңдаушы бұл жерден. Енді бұнаға уақытында деймін де, осы Жамбыл өңіріндегі музыка, әдеби музыкалық фольклорды зерттеуді қолға алмаса, бұдан айырылып қалу да қаупі бар ма негізі? Міндетті түрде бұл айырылып қалу қаупінің біз қазір бел ортасында тұрмыз. Өйткені мына музыкалық, әдеби музыкалық фольклорды жинау, реттеу, бұны саралау жұмысы үнемі үдемелі жүріп отыру керек. Мысалға, кешегі Совет одағының тұсындағы жиналған осы өңірдің мұрасының қайда екенін біз білмей отырмыз. Енді қазіргі таңда, мысалға, осыдан бірнеше жыл бұрын консерваториядан экспедиция ұйымдастырылды, бірақ Жамбылдың 10 ауданына 10 күн ғана уақыт берілді. 10 ауданға 10 күн? 10 ауданға 10 күн деген ол 10 адам жазып шығасың. Негізі мұндай экспедициялар жергілікті әкімшілік тарапынан, жергілікті құзырлы мекемелер тарапынан ұйымдастырылу керек. Мысалға, Меркіні алатын болсақ, Меркіге кемінде бір ай сырттан мамандар шақырып экспедиция. Сол сияқты Тұрарға, Сарысуға, немесе Қаратауға, бұның бәрлігіне бір ай кемі 15 күннен жүріп, қазіргі көзі тірі фольклордың иегерлерін, фольклорлық мұраны алып жүрген міндетті түрде жазу керек. Және ол жазудың өзі ғылыми жүйесі бар. Ол жа бір асығыс пен екі үсігістің ортасында шаруа бітпейді, атысты жасауға болмайды. Сондықтан осы мамандарды шақыруымыз керек. Мысалға, осы Жамбыл өңірінен өткен атақты музыка танушы ғалымдардың бірі Мәриям Ахметова деген болған. Бірақ енді өкінішке орай бұлар совет музыкасының тарихымен айналысты, советологиямен айналысты. Ал енді сол жаңағы мен айтып отырған Бағлан Бәбижан қазір Алматыда тұратын, сосын Астанада тұратын музыка танушы ғалым Пернебек Шегебаев деген ағамыз бар. Үлкен ғалым, сауатты адам. Сосын жаңа мен айтқан Мәди Шаутиевтің шығармашылығымен айналысқан, содан кандидаттық диссертация қорғаған, бұл да осы топырақтың өскіні Ербол Сембаев деген азамат. Өзі Мәдінің шығармашылығынан, Жамбыл өңірінің күйшілік дәстүрінен ол да кандидаттық диссертация қорғады. Бағлан Бәбижанды айттым. Ал енді осы өңірден шыққан Саян Ақмолда деген азамат бар. Саян, бұл да осы өңірдің күйшілік дәстүрін зерттеп жүрген адамдардың, азаматтардың бірі. Нұрлан Түменбаев деген ініміз бар, консерваторияда сабақ береді. Бұл мына Боранқұл Қошмағанбетов деген күйші болған. Сол Боранқұлдың шығармашылығына байланысты бірнеше кітап шығарды. Ал енді Құрманғазы атындағы консерваторияның ректоры, жас ректоры Қазақстандағы Нұркен Әшіров, ол да осы топырақтың өскіні. Әшірәлі күйшіге байланысты Нұркеннің кітабы бар. Міне осындай мен 7-8 азаматтың
Ем соңымна Жолдыз Ысқақ деген інимиз, бұл Аяз Бетбаевтың шығармашылығына байланысты бір емес, бірнеше кітап шығарған азамат. Бірақ біз мен қаншама азаматтардың осы Жамбыл өңірінен шыққан музыка танушыларды ғана аттарын атап шықтым. Біз енді осылардың барлығының басын қосу керек. Бір жерден мына кешенді экспедицияға байланысты жоласып жатырмыз ба, жоқпыз ба? Мен енді ол жағын білмейді екен, өйткені менің салам бөлек, менің мекемем басқа. Сондықтан мен енді осы эфирді пайдалана отырып, азаматтарға осы өңірдегі осы нәрсені айтқым келеді. Біріншіден мына бағлан сияқты, саян сияқты мамандарды шақырып, мастер-класстар өткізу керек. Немесе жаңағы Пернебай ағамызды атын айттым ғой жаңа. Осылардың Пернебек ағамыздың. Осыларды шақырып, мастер-класстар өткізуіміз керек. Енді арман қарап, біз экспедиция жасау үшін де, осы өңірде мына мұраны жинау үшін де біз білуіміз керек қой, не нәрсені жинауымыз керек, қалай жинауымыз керек, бағыт-бағдарымыз қалай болу керек. Сондықтан бұл былай қарағанда соншама үлкен қаржыны талап етпейді. Тек мамандармен келісіп, дер кезінде оны жасап отырған қызметтерінен сұратып, шақырып алып, осы экспедицияны жасақтап, бар мұрамызды жинақтап алуымыз керек. Ол бір. Екіншіден, жаңағы архивтік мұраларын Жамбыл облысының алдыруымыз керек жер-жерден. Не үшін? Мына ұрпақтың қамы үшін. Мен мысалға мынандай бір нәрсені айтқым келеді. Бұл өңірдегі мектеп жасындағы балдар рухани азық ретінде қандай мұраны таңдайына татып жүр? Құрманғазының күйін, немесе Тәттімбеттің күйін кәмілетке толғаннан кейін, мектеп бітіргеннен кейін кез келген жерден тыңдай алады. Бірақ осы Жамбылдың мына қасиетті күрең топырағындағы мұраны таңдайына татып, көкірегіне сіңіріп, осы топырақтың патриоты болып үшін осы өмірден өткен рухани қазынаны меңгеру керек. Қарапайым тағы да бір сұрақ. Осы біз көптеген өтіп жататын жиындарда, концерттерде, немесе мерекелерде жаңа айтып отырған Сарбастың, Кененнің, Жамбылдың, немесе мынау ата аңызға айналған жаңағы Аяздың, Бетбаевтың термелерінен, немесе осы өңірдегі жаңағы эпикалық мұраны меңгерген ақындардың, билердің, шешендердің, немесе жаңа айтып отырған 300-ге тарта халық әнінің, халық композиторлардың әндерінің, соған жете қаба Сүгірден қалған, Боранқұлдан қалған, Бәдіден қалған Шәутиевтен күйлерді қаншалықты дәрежеде насихаттап отырмыз. Біз сол өз мұрамыздан өзіміз рухани нәр немесе пәм алып жатырмыз ба? Бұл үлкен сұрақ шығар деп ойлаймын. Енді мынаға тағы бір хабарласып отқан көрерменіміз бар екен. Үзіліп кетті. Кешіріңіздер. Енді мына аға, енді соның бәрін біз енді жинақтау үшін мына хабарымыздың да уақытымыз кеп қапты. Уақыттың өзі уақыт жетіп, бір баста 30 минутымыз сырғып кетті. Не істеуіміз керек енді соның бәрін жинақтап, мына Жамбыл өңірінің фольклорын ағылу үшін? Енді бұны қолға алу керек. Бұны қолға алу керек. Бұл енді шынын айту керек. Қолға алмайтын болсақ, біз көл көсір мұрадан айырылып қаламыз. Ауыл көл көсір мұрадан айырылып қалу деген айдың күннің аманында бір облыстың оған қатысты он ауданның рухани, мәдени мұрасынан айырылып қалуға болмайтын шығар деп ойлаймын. Сондықтан міне қазір өңір басшысы ауысты. Өңір басшысының келіп жасап жатқан қадамын біз енді қазір енді технологияның дамыған уақытыға қарап отырамыз. Мен өз басым қуанам. Өйткені бұл кісі өңірге келгеннен бері біздің ақындарымызбен, жазушыларымызбен осы Жамбыл өңірінен шыққан кездесіп, кем қажеттерін сұрап, қамқорлық жасай бастады. Зиялы қауыммен кездесіп жатыр. Сондықтан руханиятқа оң бүйрегі бұрып тұрған азаматқа бұл өңірдің әдеби музыкалық фольклорын жинап алып, қайтадан жүйелеп беру бұл үлкен жұмыс болмайды деп есептеймін. Ол үшін де өзіңіз сияқты бір азаматтар бару керек шығар. Енді ой салып, ретіне байланысты қазір енді әртүрлі шаруаның басында жүр ғой. Менің мысалға өзімнің ойым бар.
кирип чыгып биринчиден кутту болсун айтып казакча жол мен. Содан кийин ошо руханиятка байланыштуу ойларымды айтсам ба деген менде оюм бар. Ал эгер сондай күн туатын болсо мен міндеттүү түрде ошо Жамбыл өңүрүндөгү әдеби музыкалык фольклордун маселесин көтөргөн болар эдим. Мен энди Жамбыл өңүрүндөгү сону жыйнап жыйнактоо үчүн белгилүү бир дарежеде канча убакыт кетет чамамен? Оган ары кеткенде 4-5 ай убакыт кетет. 4-5 ай убакыт кетет. Жылга да жетпейт мы? Жылга да жетпейт. Буну айтып отурум го. Бир ауданга бир ай арнауга болот. Немесе бир ай ауданга 15 күн арнауга болот. Немесе сол аудандагы әдеби музыкалық мұрадан хабары бар азаматтарды бір жерге жинап, мына жазу мен қаттау жұмысын жеделдетуге болады. Бұны егер қолға алатын күн туған уақытта, бұны қалғаны жаңағы дело техники дейміз ғой, оның жаңағы ізін тауып беруге болады. Міне біткен уақытта бұны жедел жинаймыз. Мысалы, бір ауданның ортасына барып қалған осы мына фольклорды арқалап жүрген азаматтарды бір жерге жинап, 10 күннің ішінде, 15 күннің ішінде бір екі ауданды жазып кетуге болады. Бірақ бұның қорытындысымен, бұның қорытынды жинақтарын шығару керек. Мысалға, нота нұсқаларын, сол әннің күйдің жырдың, аудио нұсқаларын, қазір деген технологияның дамыған уақыты, сондықтан бір ғана флешкімен пәленбай жаңағы томдық дүниені соған сыйғы жіберіп жасауға болады. Әрине, ол үшін мамандармен ойласу керек. Және ол мамандардың барлығы қасым бауырым сыртта. Сыртта. Тарту керек оны. Сол сырттағы мамандарды туған топырағына тарту керек. Енді Берік аға мына 30 минуттың ішінде бірталай нәрсе айттық деп ойлаймыз. Мына осы бір өңірдің руханиятына, фольклорына байланысты. Енді бізді тыңдап жатқан ел ағалары болса, ол кісілер де ойланар. Мына алдағы ойыңызға алып жатқан жоспарларыңыздың бәрі іске асуына шын жүректен тілектеспіз. Мына бүгінгі хабарымызды да осы жерден тізгінін тартайық. Кешіңіз жарық болсын бүгінгі. Ал қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, мына бүгінгі Берік Жүсіп ағамызбен болған сұхбатымызда осы жерден тәмам. Келесі эфирде жүздескенше ел аман жұрт тыныш болсын дейміз. Кештеріңіз жарық болсын, Жамбыл жұрты.